Құрметті оқырман, келіп жеткен Рамадан айы құтты болсын. Рамадан айына Аллахтың қалауымен жеңілдіктер басталды. Тақтай полуобрезной 10,2 қалыңдығы. Полуобрезной штугы 1100 теңгеден, егер де материал көп болған жағдайда 1060 теңгеге дейін болады. Конкретно размері 10,2 шығады. Мынау 10,22-23 қалыңдығы. Бұлар состояние идеально, почти обрезной мен бірдей, 80-90% обрезной. Бұлардың штугы 1200 теңгеден болады. 20,5 деп образно келіп жатыр стропила. Конкретно размері 18-ге 18-де 5 қалыңдығы. 20,5 деп образно айтылады. 6200 теңгеден, даже 6000-ға да болады. 15-те 5-тер 5000 теңгеден келістіруге болады, 5000 теңгеден. Рамазанның құрметіне ол көп созылады деп айта алмаймын, уәде бере алмаймын. Бұйыртқан уақытқа дейін созуға тырысамыз. 20,5 деп келіп жатқан тағы бір размер. Конкретно размері 20,42, 45, 40 аралас ішінде. Бірақ мына ширинасы таза 20 сантиметр шығады. Бұлардың бір штугы 5700 теңгеден болады. Даже көп болып жатса материал одан да төмен қарауға болады. Мына жерде 10,20 брус таза размер. Сосна зеленка идеальный размер. 14 000 теңгеден. Мынау 19,9 дейтін размер. 12,5, 12,5 одан да түсіруге болады. Аллахтың қалауымен. Мына жерде 12,5 стропила. 12,5. 4200 теңгеден болады. Состояниесіне қарап, несіне қарап, адамның жағдайына қарап, не істеп, шама келсе, одан да төмен қарата көреміз, шамамыз келгенше. Қолдан келгенше жеңілдіктер жасауға тырысамыз. Біздің мекен жайымыз Атырау қаласы, микрорайон Береке, 1-ші көше 30А. Екінші база мына жерде. Біздің екінші база мына сары коттедж. Мына фок футзал. Футзалға жетпей, мына Каспий Көріпсінам жағынан келгенде, мынау Атырау қала жағынан келгенде, микрорайон Берекенің домдары садикке қарама-қарсы. Садик бұрынғы Расул банясы мынау. Екінші база біздің. Мында да сондай обрешеткалар 5-ке 5-тер 1500 теңгеден, еще 1500 теңгеден кестіруге болады, 1500 теңгеден. Обрешетка 4-ке 4 бар мына жерде. 1200-ден 3-ке 4 бар, 3-ке 4. Олар даже 1000 теңгенің шамасына келістіруге болады. Ассалаумағалейкум, барлық Атырау халқының мұсылмандар мейрамы құтты болсын. Мына Рамазан айына біздер мына ағаштан жеңілдік беріп жатырмыз. Жақсы жеңілдіктер беріп жатырмыз. Ал келіңіздер, ағаш алыңыздар, қараңыздар. Мына ағаштың барлық сорты Рамазан айына скидка жасап жатыр. Сосна зеленка. Өздерің білетіндей.